Сәлем, балақай! Сенімен бірге тілге тиек. Бүгінгі айдарымыз жұмбақтарға арналады. Жұмбақтар баланың зеректік, тапқырлық қасиеттерін күшейтіп, кез келген мәселені оңай шешімін табуға көмектеседі. Бірақ жұмбақты баланың өзі ойланып тапқаны маңызды. Ендеше мен жұмбақ жасырамын, ал сен жауабын тауып көр. Күндіз қасынан қалмайды, бірақ ешкім ұстай алмайды. Қорқақ па, қараңғыға бармайды. Алқапта бар биік тау, алды тік жар қиық тау. Қос үңгірі желдетіп, ауа жұтар селдетіп. Бір үйде қос сұлу қыз ағайынды, екеуі қызықтырған талайыңды. Жүдемесе төрт маусымда мұңаймаса, тұрады нұрға малып маңайыңды. Балақай, сен қанша жұмбақтың жауабын таптың? Астыға пікірге қалдырып кет. Ал әзірге қош сау болыңдар.